Көрші, қаяқтасың? Так, көрші бізді таппай қалыпты, достар. Так. Ну, Но делать таппаған этого дұрыс. я, конечно же, не буду. Ойбай! Ойбай, ойбай! Бәріне сәлем, достар! Бүгінгі видеоға қош келдіңдер! Сіздермен бірге мен, Әлем. В общем, дейтін бүгін өте керемет ойындардың бірін ойнайтын боламыз. Әрине, ол бізде «Привет, сосед» сияқты ойын ойнайтын боламыз. Ал давайте видеоға тіркел, ой, видеоға лайк басыңыздар және де арнама тіркеліңіздер. Ал кеттік, ал. Так, проникни дом соседа дейді, достар. Мына жақта кілт атқандай жабық екен, достар. Давайте тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар және де комментарийға жазып отырыңыздар. Так, давайте мына жақта не қойып қояйық. Уже көп болды мен негізінде видеолар шықпай кеткеніме. Так, мынаны бүйтіп лақтырады екенбіз, достар. Ема, қызық екен. Так, мына жақта еще полиция өтіп бара жатыр екен. Так, так, все, біз, айбай, жүз ұстап қалдық қой, достар. Ема, мына сосед оңбаған екен, достар. Давай на давайте на соседке бір ат қояйық, достар. Так, достар, мына айтқандай еще реклама көрсетеді екен, ема. Так, бұл еще. Так, реклама өтті, достар. Ал let's go. Так, біз қайтадан не аламыз? В общем, мынандай коробка аламыз, коробка, и там мына жаққа қояды екенбіз, иә. Так, давайте осы жаққа қойып жіберейік, и все, достар. Так, біз уже соседтің үйінен жаңағы оңбаған сосед жамауыз, қарасаңдаршы, достар, жүр ғой міне сосед. Айбой, мен уже заметить еткен ғой, ема, достар. Базар жоқ, базар жоқ, базар жоқ. Ух, достар, соседтен құтылдық. Давайте, достар, лайктарыңызды басыңыздар, сіздер үшін осындай видео шығарып отырмыз. Давайте, достар. Так, давайте мынандай кете берейін. Муа. Так, енді не істеу керек? Так, найти медный ключ дейді. Давайте, достар, медный ключ табайық. Медный ключ ол бізде, әрине, мынау, достар. Так, давайте мынандай. Так, мынандай медный ключті аштайық, ашайық. И бізде мынандай ключ бар екен, мынандай. Так, сосын мынандай батарея тұра берсін, достар. Еще мынандай не бар екен? Так, все, так, мынаны ашып тастайық. Так. У, шелек үлгердім, достар. Бірақ анау оңбаған сосед жалмауыз мынау мені қуып келе жатыр. Әне, әне, түрін қарасаңдаршы, ма, достар. Мынау дейтін уже барған сайын опасный болып бара жатыр, достар. Байқағандарыңыздай. Мына аңнан қарасаңдаршы, мынау жалмауыз, мына жалмауыз кетіп бара жатқан, жүріп бара жатқан. Так, достар, еще бізде мынандай камералар бар екен, достар. Оңбаған сосед дейтін дей ма, камералар көп қойып қойыпты. Еще мына жақтарда бар екен, ана ана анау да бар екен. Сосын көптеген ловушкалар жасап қойыпты. Мен ловушкаға түспеуім керекпін, достар. Мынаның ішінде де керемет заттар бар екен. Так, жүрейік. Так, енді бізде открой серебряный замок дейді, достар. Серебряный замок ол бізде, әрине, ол мына жақ. Мына жақта, достар, енді ловушка бар, бірақ оған, так, міне, мынандай ловушка. Оңбаған сосед жүр ғой мына үйдің ішінде. Так, давайте, достар, мына қаштық, достар. Мына оңбаған соседтің ловушкаларына түсіп қалдым, достар, бірақ түсуім керек. Так, найди золотой ключ дейді, достар. Так, қазір ол жаққа қайтадан мінуіміз керек, өйткені де золотой ключ сол жақтың ішінде, достар. Так, золотой ключ дейді. Ей, а, все, достар. Кешіріңіздер, кішігірім қатып қалды, достар. Так, давайте мынаны алайық. Батарея бар екен мында, бірақ батареяға тиіспейміз. Так, теперь бізде открой золотой замок дейді, достар. Замок ашамыз, достар. Так, әрине, бізде жабық екен. Так, ендеше давайте, достар, мынаны бүйтіп жауып қояйық. Так, мынау, как всегда, жабық, достар. Мынаны білмеймін, мынаны лақтырып жеу керек па? Лақтырып жейікші. Кетіп бара жатқан қараңдар, достар. Так, бізге үйге кіру керек, достар. Мынандай бір алма алайық, достар. Алма жеп алайық дейді. Так, кім қазір тамақ ішіп жатыр, не ішіп жатыр? В общем, кім бірінші жеп жатыр или тамақ ішіп жатыр, чай ішіп жатыр, астарың дәмді болсын, достар. Андай қызықты видео шыққан кезіңдер, давайте комментарий жазып кетіңіздер және де лайктарыңызды басыңыздар. Давайте мынаны 100-ге дейін жинап тастайық, достар, мына лайктан айтамын да. Так, сосын просмотр давайте көріңіздер, сосын тіркеліңіздер обязательно. Андай қызықты рубрика бар, редко шығады менде, достар. Так, әрине, ол бізде мына сосед дейтін шақ екен деп жүр ғой ана жаман болып. Так, қаяққа барамыз? Золотой ключ ол бізде, әрине, мына жақта да шығар деп үміттемін. Так, давайте, достар, мынандай, жоқ, достар, мынау негізінде задание ғой. Давайте, достар, мына жақта золотой ключ. Так, золотой емес, мынандай серебряный ключ алайық, достар. Ол мына негізгі ключтер өте маңызды, достар. Так, мынау жабық екен. Сорва албасты көрші. Так, қаяққа барамыз енді? Так, давайте, достар, бір крышаға шығуымыз керек біз, достар. Так, давайте бір алманы лақтырып жейік. И потом алманы өзін алайық, өйткені, достар, алма өте керек. Так, мына жағы емес екен, достар, кешіріңіздер. Крышаға аяқтайды мына жақта. Осы сор, міне крыша. Так, давайте лақтырып жейін енді. Ой, алманы. Так, давайте алманы алайын. Қаяқтан алмайын? Так. Мына жамандап келе жатыр ғой анда, ема. Таппаған қалай кетті? Сөйтіп біз таппайсыңдар, ей. Так, әрине, ол бізде мына жақта. Ей. Ой, сорва таппаған ба? Көрші. Қақтасың. Так, көрші бізді таппай қалыпты, достар. Так. Ну, таппаған да дұрыс. Ойбай! Ойбай, ойбай, ой. Ойбай, адам шошытты ғой мынау. Ё-моё, көрші. Сен адам қашаннан бері шошытатын болғансың? Уф, жаным-ай, жаным-ай, мынау артынан келіп қалған несі? Сордың несін, бабушкасын қараңдар. Жатыр ғой, ё-моё. Қақта өзі көрші? Жамандап жүр ғой міне. Кеттік, қаштық, ана біздің артымызда қуып келе жатыр. Ой, мынау жүрмей қалған несі? Так, кеттік, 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 кеттік. Так. Так, есіктер дейді. Так, әзірге көршіміз, білмеймін, көрші жүр, әйтеуір бұл жақта. Серуендеп. Так, біз айтқандай. Так, біз крышаның үстіндеміз. На, бас. Так, мына полиция, білмеймін, мына полиция. Жүр ғой, жүр. Жаман. Той, немене көрші жетіп келе бересің, не оңай бар, кетші, оңай бар жұмысына. Не? Ана көршінің қарасаңдаршы, тупой ғой көрші. Давайте комментарийге мынандай хэштег жазып кетіңіздер, мына сосед деген тупой деп. Тупойлар ана тупой кетіп бара жатыр жамандап. Жаман неме, ё-моё. Неғып тиісесің маған, ә? Құтыра алмай жүре алмайсың, ә? Осы кетші бар, кетші, үйіңнен шықшы бар. Так, ақырындап келіп. Қолыма алма алмайыншы. Ой, сор ғой көрші, ё-моё, кетші, ё-моё, сен қалың сұрадым ғой, сен қалыңыз қалай? Бар кетіңізші, ё-моё, кетіңізші, сізден қорқатын болдық қой. Так, көрші кетіп бара жатыр жамандап. Кетші, ё-моё, көрші неме. Сен ешкім қорықпайды, если чё. А, бабушкасы тұр ана. 5 секундқа және қатқады ана көрші. Так, сор ғой, көрші жауып тастаған ғой. Так, мынау тұра берсін мынау. О, золотой карточка, достар. Көрші қаяқта екен, е? Көрші. Так, достар, қазір еще көршіні іздейтін боламыз. Әлі де. Өйткені секретный бөлме бар, достар. О, әрине, мына жаққа кіруіміз керек біз, достар. Так, давайте мына жақта есікті жауып кетейік. Так, ақырындап, ақырындап келейік мына жақта. Так. Мыналар әзірге жабық, достар. Білмеймін, неғып жабық екен. Жабық, достар. Так, неғып жүрмей қалды, не? Так, міне, достар, мен енді келдім, достар. Так, міне, золотой ключ, давай ашайық. И біз мынандай пистолет табамыз екенбіз, достар. Керемет. Опа, сөйтпейсің бе бағаны, ё-моё. Е, міне. Міне, керемет. Так, мына жақта батарейкалар бар екен, бірақ батарейка бізге керек емес. Бізге енді осымен, достар, осы бүгінгі видеомыз осындай осылай аяқталды, достар. Сіздермен бірге мен Әлем. Давайте, достар, арнама жазылып кетіңіздер, инстаграмға да жазылып кетіңіздер. Давайте, келесі бөлімін түсір десеңдер, давайте, достар, мынаны 100 лайкке дейін жинап тастайық.